Қазақтың ерке қызы Мақпал Жүнісованың ән кешінде өзі күтпеген қызық жағдай орын алды. Концерт залынан сахнадағы Мақпал Жүнісованың қасына егде жастағы бір адам келіп, әншіге әзіл арқылы орынсыз сөз айтып, намысына тиді. Ол адам Назарбаевтың күйеу баласы, Қазақстандағы ең бай адам Тимур Кулибаевтың әкесі Асқар Кулибаев еді. Әнші мен бұл адамның арасында өте нәзік келіспеушілік орын алды. Көрермендердің ашуына тиетіндей Асқар Кулибаев не істеді? Қазір ән кешінен түсірілген бейне жазбаны көрейік. Асқар Кулибаев, жігіт көп кетіпсіз ғой. Жасарып кетіпсіз ғой. Қанша шаша ел алдыңыз айтыңыз десіз. Мені күсіп тексеру бәрін. Қалыңыз қалай. Сіздің жұбайыңыз мені қатты жақсы көрген, Раиса Алдабергенова. Көп рахмет сізге. Есті әлі таста, бір 10 шақты килограмм тастан, аяғы қылдық. Баяғыда білесің, мен 60 жылдығында қалай билегенімді, қалай өлең айтқанымды. Анау Назарбаевтың басқа бәрінің аузын ашып қалғанын білесің бе? Доктор ба? Соның бәрінің айтылуға болады. Ол өзін ұстау керек, тамағыңды жөндеу керек, спортпен займатса ету керек, андай сөздермен займатса ету керек. Өлең ғана айту керек. Көп рахмет. Ойбайсыздар, сіз аяғыңыз ма? Вы давайте не командуйте вообще. Көп рахмет. 30 жыл неге кетмедіңіз? Маған қиын болғанда неге маған ақша бермедіңіз? Сіз бай адамсыз, миллиардерсіз. Өзің айтпаңыз. Асқар Кулибаев. Мен байға шығатын арманым жоқ. Менің фигурам өзіме ұнайды. Бірақ сөзімен алғысы келіп жүр ғой. 10 килограмм арықтаймыз деді ғой маған. Сіз алсаңыз да бармаймын. Ондай арман жоқ. Сізді көрмегелі бір 40 жыл болды ма? Қанша жыл? 30 жыл болды. 30 жыл болыпты. Сіз ұстасаңыз істемей қалады екен. Ойбай, жаман айтып қойдым ба? Сіз... Ойбай, кешіріңіз. Abi esiniz mi? Maqbaldı men bilgeni 42 жылдай болды. 42 жыл. Енді бұл қазақ халқына берілген Алланың үлкен жұлдызы. Жылдар өте достардың қатары сирейді екен. Ол сырын соны кейде түсінем, кейде түсінбей қалам. Қиындықта басыңа күн туғанда достар қашып кетеді екен да, қасыңда әкім байың болса дары жетіп келеді екен. Оны да түсіндім. Сондықтан қиындықта да, қуанышта да достарыңыз адал болып, жандарыңызда болсын, құрметті ағайын. Достарым деген тағы да бір Назарбек, Кентау Назарбектің жаңа әнінің тұсауын кескім келеді. Өлеңін жазған Шәміл Мұхамеджанов атамыз. Бар болса 100 жасқа толады екен биыл. Қабыл алыңыздар.